Өзімді білемін мен. Өзім тура өзім ғой, просто анау шаш не болады, сәл көктеу деген да. Көк па, сұр ма, бір бәле. Давай, в общем, мына қараңдар. Анау жақтан көріп аламын. Давай, кеттік. Йоу, бәріне сәлем, достар. Сіздермен бүгінгі мен, Ернат, достар. Бүгінгі видеода біз Миссайт деген ойынды ойнайтын боламыз, короче. Миссайт деген ойын міне новыйдан ашылған. Короче, жаңа ойын бастадық, кеттік. Так, достар, мұнда неше түрлі қызықты нәрсе болады. Дауысын сәл басайық, по идее. А, сен атың кім дейді, достар. Давайте жазайық. Ай, тұра тұрыңдар қазір. Өзімнің клавиатурамен жаза салайын атымды. Так, енді осылай жаза салайық, достар. Атымыз жылдам жылдам. Сәлем, иә, сәлем. Мен мына жақта қалып қалдым және бұл жақта барлығы шашылып қалды дейді, достар. Маған көмектесін бе дейді. Көмектесейік. Так, мынаған осы мен уже үйреніп кеттім ғой. Мыналарға мусор салады, иә, осылай. Бұл ойынды мен бұл ютуберлерден көрдім. Короче, қызық ойын екен. И сразу демо версиясын ойнап жатырмын. Короче, қазір көреміз. О, рахмет көп-көп дейді. Рахмет. Сәлем. Мен бұл жақта қарным ашты дейді. Бірдеңе жегім келеді. Давай, давай, бірдеңе жасап берейік бұған. О, тауықтың еті. Иә. А, дайындаймыз бұны. Так, дайындай ал. Бізге не істейміз біз? А, біз мына сәбіз тураймыз ба? Сәбіз тураймыз, сәбіз. Ой, достар, мынау деген 1000 сағат қой. Осылай, осылай турап тастайық, достар, жылдам, жылдам, жылдам. А, мынаны тураймыз енді. Пах, пах. Достар, бұл ойынды, короче, до конца ойнаймын ба, ойнамаймын ба, білмеймін. Комментарий жазып кетіңіздер. Короче, көреміз. А, маған телевизор сатып алайын дейді. Ма, мен сатып аламын ба? Короче, бұл айтады, біз ойын ойнап, мынау сатып алайық дейді телевизор. Сатып алып берші дейді маған. Бәлесін қарашы, достар, телевизор сатып алып беруіміз керек бұған. Так, менде 20 энергия бар екен ғой. Не істейміз? Мынандай. А, мынаны былай. Е, осылай, осылай екен. Бұл сонда оп-оңай ғой. Келесі тағы да ма? Давай, мынаны кеттік. Мына не істейді? А, мына шеше ма? Болттарды шешеміз, достар. Енді келесі. Тура солай екен. Достар, оп-оңай по идее, иә? Ойындардың бәрі оп-оңай. Так, осылай, осылай алып тастаймыз. Не бар өзінде? А, бұл 150 теңге. И все, келесі. Ура, бізде нормальный ақша бар дейді, достар. Телевизор сатып алуға. А, мынаны сатып аламыз. Так, телевизор пайда болды. Иә. Ең арзан, ең қолжетімді. Қолжетімді дейді, достар, короче. Әлі біткен жоқ па? А, бітеді енді. Достар, короче, мынау шкафты қой дей ма? Иә, иә, шкафты қой дейді. Ойбай. Рахмет көп-көп. Мынау бізде уже салынып қалған. Так, о, бізде бұда подарка бар ма? Подаркамыз бар саған. Подарканы ал. Иә, саған. Рахмет, рахмет, рахмет. Достар, бұл бізді көргісі келіп тұр екен, короче. Көрейік, көрейік ал. Қалай көресің бізді? Қалай көреді бұлар бізді? Да, достар, қазір көреміз енді вроде қалай бұны жақындап бара жатырық қой мынаған. Серьезно? Телефон таста дейді. Базар жоқ, мен қаяқтамын? Шынымен сол жақтамын ба? Шынымен сол жақта екенмін, достар. Знакомое место. Я в этой игре? Иә, біз ойындамыз, короче. Ой. Кухнядан шықтым. Мен бірдеңе көрдім ба мына жақта? Привет, привет дейді. Келесі не істейміз? Не істейміз? О! О, мынаны басуға болады екен. Ескі версия дейді. Енді мынаны басуымыз керек па? Иә, иә, дәлме-дәл екен. Бірде бесінші версия. Бізде бер, а, мына жазылып тұр екен, достар. Принеси на сканер. Ложка, карандаш, бантик. Ана тұр ма? Достар, мынаны табуымыз керек па енді? Иә. Табуымыз керек. Қайдан табамыз енді? Қайдан таб-, а, мынау тұр екен. Жоқ па тағы да? Так, бізге уже біреуін таптық. Карандаш деген таптық. Тағы табамыз. Тағы қайда бар? Так, тауып алуымыз керек бұны. Қайдан табамыз? Так, достар, мынау тұр екен. Мынаны алып алайық. Так, достар, енді біз ана алдық. Енді келесі неге барамыз? Тағы да біреуін тауып алуымыз керек. Вроде мына жақта жоқ шығар деп ойлаймын. Жоқ шығар әбіші мен бұл жақта. Келесі мына жақта бар ма? Мына жақта бар ма? О ма? А, жоқ. О, туалеттердің арасында достар, қандай туалет мынау вообще? Кір машина бар. О, мына ішіне кіріп алуға бола ма? Мына жақта жоқ, жоқ, бұл емес. Так. Бұл емес. А, мынау тұр екен ғой. Айнадан көрінбей ме? Су ағызуға да алмайды. Так, кеттік ал. Болды ау деймін, ә? Салайық. Саламыз. И саламыз. И всё. Так, не істейміз енді біз? Анам бас дейді ғой бізге. Ой, қазір. Готов к запуску. Давай, готов. Анам басамыз. Кеттік ал. Бірде тоғызыншы версия. Ой, ой. Кеттік ал, бірде тоғызыншы версия. А, болды, істедім ғой, а. Мына ішіне кіреміз ба? О, кеттік. О, қолым ай, қолым не болып жатыр? Қолым, қолым. Так. Айналаны қараймыз, не бар, не жоқ. Алло. Қап-қараңғы. А чё қап-қараңғы кетті? Так. Ойбай, шошытып жатыр ол мені. Светті қос, ей, светті қос. Ух ты. Ну всё, светті қостық па? Иә, по идее. Ойбай, ана достар, қандай қандай свет мынау вообще. Так, не істейміз енді? Не істейміз? Не істейміз, не істейміз? Ана қыз қайда? Мита деген қыз қайда вообще? Найти серверный батарея берді. Батарея табу керек бізге. Отсутствие сервера, батарея. 4 батарея жетіспейді. 4 батарея. Батарея жетіспейді. Поиграем, поиграем. Ойбай. Шошты оны. Ал на. И взять. Ну всё. Ну всё. Чё теперь? Ойбай, қаяқтан мен? Кто ты? Өзің кімсің? Достар, достар, анау кім? Анау кім? Кім бұл, ей? Шығыңдар. Ойнамаңдар. Ойнауға уақытым жоқ менің. Мынаны қараңдар. Мынаның ішінде ма? А, жоқ. Бұның ішінде емес. Қаяқта енді? Ойбай, мына свет деген қорқ. Мына свет деген қорқытып жатыр, е. Кто ты? Кто ты? А, сен кім? Өзің кімсің? Не істеймін сен? Мен екі уақыт таптым. Екеу ақ таптым мен. А? Чё теперь? Мына екіншісінде ма? А, жоқ. Не істейміз енді? Жүреміз осылай. Жүре. О, мынау тұр екен ғой, ұмытып кетіппін. Қалай көз алдымда тұрған нәрсені ұмытып кеттім, а? Қазір тез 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 тауып алайық. Фу, мына жақта не жүресіз? Не мынау, достар? Ой, опа, холодильникте бар екен бірдеңе. Алып ал, алып ал. Жап, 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 кеттік, кеттік, кетеміз. Бұл төртеу болдық. Төртеу, төртеу, кеттік, кеттік, кетеміз, кетеміз, қашамыз, қашамыз, қашамыз. Жүрісімізді қарасаңдаршы, короче. Так, енді саламыз мынаған, мынаған саламыз. Ей, мынаған да салуға болады. Саламыз. Тағы неге саламыз? Мынаған саламыз ба? Жоқ. О, мынаған салады екенбіз. Так, енді біреу қалды. Последний. Қайсысына саламыз оны? Опа, мынаған бір тәне салуға болады ғой. Салып тастаймыз осылай, осылай, осылай. Запустите механизм дейді. Басайық. Не деп тұр? Бір жазып жатыр. Ну все. Ну все, енді не істейміз ал? А, мынаған барып тұрамыз. Бізді басқа космосқа ұшырып әкетеді. Космосқа кеттік біз. Опа. Опа, қаяқтамын мен? Қаяқта, қаяқта? Ой. Не істеп жатыр мынау өзі? Ну все. Ну все. Міне, дани передани. Барлығы нормально. Не істейміз енді? Ойбай. Так, привет. Мен сен сұрақтарым бар дейді. Қара, мен да бірдәне істеп қойдым дейді. Сен басқа жерден осы жаққа тап болдың. Ой, көп айтамын. Жарайды, мен сені көргеніме қуаныштымын дейді. А, қуанышты болса не істейміз? Не істейміз енді қуанышты болсам? Отыр ол, достар. Қасына баруға болады. Опо! Опо, мынау не? Жуткая статуэтка. Тебе Мынау не? Саған не үшін керек бұл, а? Не үшін керек? Ага, А? похоже на что-то из Похоже, последнего. бірдәнеге ұқсайды проклятие. Что она точно не проклятие. Ойбой. Қарғыс атқан ғой мынандай. Мип болыпты, солай, солай. Телевизор саған не? Компьютер, компьютер не үшін керек? Бұл жұмыс істейді. В своем мире я часто сижу за компьютером. Мен өзім үйімде компьютерге отырамын дейді. И білемін дейді оны. На меня внимание бөлесің дейді. Откуда ты знаешь? А сен қаяқтан білесің? Камерадан көрдім. Иә, көрдім бе десе. Знаешь, это немного неправильно. Бұл дұрыс емес қой. Бар, кет, бар. Дұрыс емес қой, достар, бұл. О, не? Ей, жоқ, қойшы. О, киім. Это что, Киім не үшін керек? школьная форма? Чего она? Киім не үшін керек Разве саған? ты можешь ходить в школу? Иә, сен мектепке барасың ба, не? Бегесі, жаққа келсей. Жаққа кел. Е, ана маған әдемі көрінеді дей ма? Иә, иә. Әкел, әкел. Шкаф бар екен. Сағат бар. Кухня бар. О, мына жақта қасық не бар екен. Так, не бар тағы? Ойбай. Е, зәрені алдың ғой сен, ей. А? Мен қалай пайда болдым ойында? Я Не істеді мынау өзі? Так, біз біргеміз дейді. Мынау ше? А почему зеркало без отражения? Иә, не үшін отражение жоқ? Қос. Стоп, ой. Солай ма? Ту, мен әдемі екенмін деп қойсана. Бірақ мен галстугімді қараңдар. Галстук, галстук, галстук. Галстук. Мита, митаның тұрсын қараңдар. Мен ғой, тура мен ғой анау. Шын өмірдегі мен ғой. А, жоқ, ойындағы мен ғой, короче. Кеттік ал. Өзім түрімді қарап алайын ойындағы. Ну, жеп отырып бірдәне. Сен митасың ба? Ну, иә. Иә, иә, ернатпыз. Жауып тасташы, шықпашы бір. А, шығады екен. Тағы не істеуге болады? Так, мында не бар? А, міне. О, очки. Очки киесің ба сен? Қақта? Очки киесің ба, не? Оны қазір кию. Кимей ақ қойшы. Иә, кимей ақ қой, давай. Тәйт. Охо, мына жақта жазу көп екен ғой, достар. Қаш дейді. Неше түрлі бар екен да? Не бұл? Сен оқисың ба не? Я уже бәрін оқыдым. Бір дәне сір дәне, достар. Оқып тастаған екен, молодец. Телевизор бар екен. Телефон, мен телефоным не істеп тұр? Бұл мен жоғалып кетті дейді. Сенде қандай идея бар? А, селфи. Селфи, күл. А, жоқ, мен селфиға түспеймін, достар. Мен түспеймін. Суретке түсуден қашамын. Не істедің сен, а? Жаман фото бұл. Иә? Сен қайтып көресің бе? Е, ол жақта ешкім болмайды дейді. Ә, достар, қалып қалды фото. Өшіп тастаған фото не? Өшіп таста, мақұл ма? Ке ма? Өшіп қалды. Өшіп тастаған фото не? Так, мынау не істейміз ал? Қанша канал бар, а? Қанша? Антенна жоқ дейді. А, интернет. Яғни YouTube интернеттен ғана көре аламыз заттарды. Көре ба? Жұлып алған несі? Қолымнан қалай жұлып аласың сен? Ойбай, мынау не? Ойбай, достар, Құдай сақтасын. О, сок бар екен. Сок, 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 сок. О, өліп қалды. О, вина, вино. Вино. Әкел, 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 әкел. Ішесің бе? Маған бересің бе? Иә, хочу. Или ішпей ақ қояйын ба? Жоқ, іше салайыншы. Шөлдеп тұрмын мен. Шөл... Это... Шөлдеп тұрмын просто мен. Так. Вроде әдемі екен. Тағы. Иә, біртүрлі реклама екен. А что делать, если я хочу обратно? Я қайтып кеткім келеді үйге. Ой, сені тастамау керек па? Бопты онда. Бопты, бопты, жібермеймін сені. Давай. Бірге жүреміз, бірге жүр. Жүр, артымнан жүр онда. Жүр. Ой, жүреді екен артымнан. Ойбай. Қаяқтамын мен? Ох ты. Қойшы, мен көргім келіп тұрған жоқ. Так, кеттік. Так, мұнда не бар? Мұнда не бар? О, телевизор. Телевизор. Иә, саған екінші телевизор мен. Маған ұнамайды дейді. Оны ұтсам болады. Бірақ ол красота үшін тұр. Ол жұмыс істейді дейді. Ну, погоди. Кән жұмыс істей ма? Кән жұмыс істей ма? Жұмыс істемейді ғой, ә. Жұмыс істемейді ғой, ә. Жай, кетші. Кетші, кетші, кетші. Бой, жүрсің ғой. Так, опа, мынаған келдік. Қатсо. Ой, мына жақта шыққан несі мынау? Так, достар, мынау уже кетті. Не істейміз енді? Так, енді мынаны тура дейді. Иә, мына жақта ештеңе болмады. Қай жақтан пайда болды? Ну, давайте. Әкел ал. Әкел, турап тастаймын. Әкел, қолын тоя бер, турай беремін. Так. Ой, мынау мишкамен істеймін. Йо, қанша тураймын мен да? Масқара көп тураймын ғой. Е, ама, достар, мынау қиын ғой. Ұзақ қой еще. Давай, жылдам, жылдам тураш, бауырым. Бітті. А? Ваннада, ножница. Ножница деген. А, қайшы ма? Ой, әке, кеттік, қайшы алып келеміз. Қайшы, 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 қайшы. А, ваннадан көрдік қой, иә, біз бағанада көрдік қой. Дания, передание дейді. Ойбай, мынау не? Не бар мынаның ішінде? О, достар, мынаның ішінде не бар? Қойшы. И давай көрейік по-любому. Не бар екен көрейік та. Не бар? Саммер. Саммер деген кім ол? А? Кім ол Саммер деген? Құлыптап таста, құлыптап таста, алып таста. Кетеміз сияқты, кетеміз сол. Көріп қалған жоқ па ана қыз? Е, мына түрім әлі тұр ғой, е. Соска түрім әлі тұр ғой мен. Давай кеттік ал. Е, кеттік, кеттік. Кеттік, кеттік. Аны табайық. Кеттік. Ойбай. Уже дайындап қойғансың ба сен? Молодец. Отыр дейді бізге, короче. Так, не істейміз енді? Картридж. Или передать ножницы. Давай картридж. Я нашел какие-то картриджи. Картриджден вентиляциядан таптық. Олар наклейкамен аттары жазылып тұрды. Картридж қандай? Давайте бірге көріп білейік дейді. Ну, чуть позже дейді. Сосын дейді. Мә, карт. Ножницаны ал. Түрін қара, бүйт бүйт тұр ғой, бүйт. Будешь соус. Жоқ. Соус жемейміз ба біз? Соус әкелсей бізге. Можем поговорить перед тем, как кушать. Жарайды. Не туралы айтамыз? Почему за окном белый свет? Иә, окнада не үшін непривычный дейді. И біз далеко да көре аламыз. Выглядит сильно. Не лагало? Не лагала, қуып кетпес үшін дейді, достар. Бопты, бопты, мақұл. Иә, не үшін қайшы, если не тұрған кезде? А, бопты, романтик, типа романтик қыз екен. Ну, типа романтик қыз. Ну, давай үйге қайтайық. Үйге қайтайық. Ну, жібермей ма бізді? Нет, нет, можно и остаться. Можно, Но иә, я мен волнуюсь. Қалсам да болады. Вдруг дома что-то Бірақ забыли. Үйге барып бірден істеуім керек қой мен. Я оказался здесь внезапно Видео жасауым и керек қой мен үйге совсем барып. не готов к этому. Иә, біз бұған дайын болмадық қой. Ну, иә, все. Нет, я просто подумал, Мына что черт ты екен ше, очень ол насыщен. Черт екен. Хотя ты, Жоқ, кажется, жоқ деп, типа, вполне көңілін қалдырмауға тырысып жатыр да. Көңілін қалдырғысы келмейді да. Дурак дейді бізге. Екече. Дурак деген несі? Ну, қалайық, давай. Ойбай, анау типа риза екен. Приятный аппетит. Приятный аппетит. Давай жеп тастайық, әкел, әкел, аузыма сал. Да біреу ақ қалды, е, до конца жеп қойды, молодец. Спасибо. Рахмет. Иә, біз бәрін жеп қойдық. А? Типа оның порциясы бесконечный, бесконечный. Болыпты. Положить посуду в раковину. Е, ыдысты сен жумайсың ба? Мен жуамын ба не ыдысты не, а? Не, мен жуатын мен не саған? Қатын көрініп тұрмын ба? Давай. Не үшін мені сәл бұлдырлап кетті? Салшы. Ойбай, бұлдырлап отырмын. Итак, что происходит? Что происходит? Не болып жатыр мен да? Не болып жатыр маған? Ойбай! Ішім, басым, көзім, барлық жер ауырып жатыр. Не болды? Маған бар жүрегім, көзім ауырып жатыр. Я знаю, что с тобой дейді. Тұра аласың ба дейді. Тұрайық давай. Тұр, тұр, тұр. Мен терминатормын, отырамын ғой мен. А, жүреміз а? Давай жүр. Ойбай, достар, күшті не екен сәл, бірақ айналаға да қарай алмаймын, сәл прямой қарайды екен. Кеттік ал, жүр кетейік, мен басым айналып жатыр, көмектес. Көмектес, өлтіріп тастамайтын шығарсың, ә, қазір. Өлтіріп тастамайтын шығарсың мені. Қорқынышты көрінеді екен, достар, өлтіріп тастайтын сияқты бір. Дәрі бер. Таблетка. Тебе станет. Бізде бәріміз күшті болады дейді. Қанша таблетка бердің, бауырым, сен? Екеу беріп тастадың ғой сен маған, ей. Қазір өлемін ғой мен, екі таблеткадан кейін өлемін ғой мен. Ну как? Жақсы болып қалды ма? Как так быстро? Ол не үшін жылдам әсер беріп жатыр енді? Е, мақұл енді. Е, мен жүріп бара жатырмын ба? Е, мен қайда жүріп бара жатырмын? Например. Бұл ойын типа қиял дейді. Слушай, это все так внезапно. Сонда бұның И барлығы я осындай очень тез болып жатыр ма? напрягает эта ситуация. Маған қорқытып жатыр бұл ситуация дейді. Так, өзімді қайтып көре беріп. Өзімді и так білемін мен. Өзімді білемін мен. Өзім тура өзім ғой, просто анау шаш не ғой, сәл көктеу келген да. Көк па, сұр ма, бір бәле. Кеттік ал, кеттік, кеттік, кеттік. Кеттік, кеттік. О, тұрсын, қараңдаршы. Так. Ойбай. Иә, біз уже дайынбыз. Сен біздің қасымызда болдың, не үшін кетіп қалдың, а? А комнатада не болды? Я представил так. Неге комнатаны ауыстырып жіберген, иә? Мына жақта еді ғой есік. Есік мына жақта еді ғой. Біз уже үйреніп қалдық қой. Біз мына жақта тұрған есікті сен не істедің, а? А? Ана жақтан пайда қылып. Сен кімсің сен өзің, а? Қалай жылдам істеп тастайсың бұның бәрін? А? Қарап тұрсың ара. Бүйтіп қарап тұр. Ну давай, кеттім мен. Давай. Давай, кеттім мен. Үйге қайтамын мен. Ойбай. Загрузка болып тұр ғой мына жақтың бәрі. Ой, жетіп келе бермеші маған. Иә, бұл қорқынышты. Телефон соншалықты жай жұмыс істей ма, не? Ну все. Ядро. Ну все, давай енді кеттік біз. Вот кеттік, давай, давай. Пока. О, ашық. Кеттік. Мына жаққа кіріп кетейік та, келе жатыр ма анау? Біз аңдып келе жатыр. Ойбай, бізді қуып келе жатыр. Мынау не тағы? Мынау не? Иә, бізде портал қаяқта? Портал қаяқта? Я бы переместила. Басқа местоға. Портал қаяқта? Бүйтіп тұр ғой, типа, бүйтіп тұр ғой. Арттан бірдеңе істемейсің ба? Ну, давайте енді басқа жақ көрейік. Болды ма? Е, мына жақтың светі басқа. Мына жақтың светі, мына жақтың светі. Ойбай, ойбай, ойбай. Қайға барып жатыр мына қыз? А, біздің артымыздан келе жатсың ба? Е, қойшы, ойнамаймын мен. Шаршап тұрмын. О, өзім түрімді көре алады екенмін. Ну, типа, былай тұрмын ғой. Ну, типа, былай. Кеттік ал, болды. Болды, біз кетеміз, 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 давай. Шығасың ба? О, шықтың, шықтың, кеттік. Кетеміз, кетеміз, жүр. Жүр, кетеміз, кетеміз, жүр, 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 кетеміз. Қалып қалды ау. Келатыр екен, келатыр екен, бопты. Ойнайық. Ну все. Так, басамыз да ойынды. Аха, карта ғой, карта. Әкет, болды, карта ойнаймыз, а? Карта. Иә, мен қазір жеңемін и так та. Әке, картаны әке. Теперь сен давай, не істейсің ал? Мен жүрейін давай бірінші. Өй, сен ба не? Да, ойбай, мынау не берді бізге? Әкел. А, показывать не? Бізде, короче, уронға қарсы ойнауымыз керек. Ну, бізде, по идее, ондай мықты не жоқ. Давайте осыны жібере салайық. Ничья болсын. Мә, ничья болсын. Давай, ходим на урон. Не бар бізде уронға? Соғып тастайтын. Давай осыны жіберейік. Мә, керек ал осыны. Так, көрейік ал. Защитаға ораламыз дейді, защита. Ну, давай защита болса. Тут защитаға тым жоқ қой мен. Қолым түк те жоқ қой мен. Мә, осыны алшы сен. Иә, что-то все барлығы уронға кеттік дейді қайтадан. Әкел. Енді ұтыламын ғой мен қазір. Ұтыламын ғой, көке. Көке, жәке, ұтыламын ғой мен қазір. Ұтылдым мен. Победа за мной. Иә, иә. Иә, ана жақтан бір звук шығып жатыр. Чё за звук бұл? Біреу бар сияқты ана жақта дейді. Бірақ ешкім жоқ. Түрі бұзылып кетті. Түрі бұзылып кетті бұның. Түрі қара, достар. Ойбай. Картаны таста болып. Ұттық па, мен ұттым ба? Болды, мен ұттым, жеңіле сал, болды, жеңіле сал сен. Не істеймін сен? Қолын жұқып тұрсың, қараңдаршы. Так, кеттік, шкафқа барамыз ғой біз. Шкаф, не бар, не бар, давай. Аш, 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 аш. Ойбай. Ты что, не істеп жатырсың? Мына жақта менің киімдерім бар. Сен не, жасырасың ба? Сен маған сенбейсің бе? Мен просто хочу Я дейді, типа. Хотел бы пообещать такое, но что будет дальше? Иә, дальше не болады? Я просто хочу знать, что это за звук. Иә, не звук екенін білгім келіп тұр. Просто жай дейді. Бұл өмірде төрт ақ бөлме бар. Саған жетпей ма дейді. Остаться. Жоқ, остаться емес, тұрған бұзылып тұр ғой, бүйтіп тұрған деп тұрған. Так, жарайды енді. Біз типа таңдаймыз Q дегенді. Оу. Достар, что-то не болып кетті. Все, бітті ма ойын? Достар, иә, ойын бітті, короче. Біз демо версиясын ойнадық. Демо версиясын 25 минут ойнаппыз, 26 минут. Ну все, бүгінгі видео осындай болды. Короче, бұны Стимнен басып алады, достар, Дискордтан. Бүгінгі видео осындай болады. Келесі видеоларда кездесейік. Сау болыңдар. Сау болыңдар, ей, сау болыңдар. Давай.